Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісте қарастырылатын тақырыбымыз интеллектуалды басқару жүйесі. Осы тақырыпқа байланысты қарастырылатын негізгі сұрақтар. Жоспар 1. Интеллектуалды басқару технологиясы, 2. Сараптық жүйе технологиясы, 3. Нақты емес жүйе технологиясы. Басқару жүйелерін аналитикалық қамтамасыз ету, робототехникалық жүйелердің басқару есептерін шешуге бағытталған әртүрлі аналитикалық құралдар мен әдістердің жиынтығынан тұрады. Сонымен қатар есеп келесі түрде құрастырылады. 1. Қысқа уақыт ішінде орындаушы жүйенің күйін өзгерту, соның ішінде жұмыс органының берілген программалық қозғалысын жүзеге асыру қажет. 2. Синтезделетін басқару алгоритмдері талап етілетін функционалдық көрсеткіштермен қамтамасыз ету қажет. Функционалдық көрсеткіштерде отырғанымыз, мысалы, қозғалыстың дәлдігі, жылдамдығы, бір қалыптылығы және тағы басқаларды жатқызуға болады. Бұл алгоритмдер тиімді басқаруды қамтамасыз етуге, басқару мақсатының өзгеруіне байланысты робототехникалық жүйелердің ішкі жағдайы мен сыртқы орта жағдайының өзгеруіне байланысты бейімді болуды қамтамасыз етулер қажет. Басқару жүйесінің аналитикалық қамтамасыз ету иерархия деңгейлеріне байланысты. Себебі шешілетін мәселелер иерархияға байланысты ерекшеленеді. Басқару жүйелері есептерін шешу үшін белгілі бір аппараттармен бірге, мысалы, жасанды интеллект әдісін қолданатын қазіргі заманғы ақпараттық технологиялар қолданылады. Оларға мыналарды жатқызуға болады. 1. Сараптаушы жүйе технологиясы, 2. Нақты емес жүйе технологиясы, 3. Нейротор құрылымды технологиясы, 4. Ассоциативті жады технологиясы және тағы басқа. Біздер енді осылардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтетін боламыз. 1. Бізде сараптық жүйе технологиясы. Ақпараттық технологияларды пайдалану тәжірибесі көрсеткендей, жеке алынған шектелген пәндік аумақта компьютерлік программалар адамзат миының мүмкіндіктерінен басым болады. Яғни кейбір салаларда компьютерлік программалардың жетілдірілгені соншалықты, яғни ол адамзат миының да мүмкіндіктерінен асып түседі. Бұл компьютерлік программалар жиналған фактілер, заңдар және басқа да білім жинағын пайдаланумен қоса осы жинақ дерегін қолданып, осының негізінде жаңа білімдерді алуға негізделеді. Мұндай бір-біріне ұқсас программалардың қарапайым программалардан айырмашылығы олардың есебінің алгоритмдік шешімдері болмайтындығында. Осы программаларды қолданатын ақпараттық технологиялардың міндеті толық емес немесе анықталмаған ақпарат кезінде дұрыс шешім қабылдауда болып табылады. Осы қағидаларға негізделген жүйелер сараптаушы жүйелер деп аталады. Яғни әдетте компьютерлік программаларға адам көмегімен белгілі бір командалар беріледі. Соған байланысты, берілген командаларға байланысты компьютер нақты алгоритмдер бойынша белгілі бір әрекеттерді орындайды. Ал сараптық жүйе технологиясында бұл жерде нақты алгоритмдік шешімдер жоқ, сондықтан ол жаңағы компьютерлік программа арнайы фактілерді, әртүрлі білім жинақтарын пайдалана отырып шешім қабылдауды жүзеге асырады. Осындай жүйелер бізде сараптаушы жүйелер деп аталады. Сараптаушы жүйені дұрыс құрастыру үшін қатаң анықталған қолдану аймағында мәселені жақсы түсінетін арнайы білімі мен тәжірибесі бар сарапшы адам болу керек. Сарапшы өзінің білімін, бағасын, тәжірибесін нақты қалыптастыруды білу керек және алға қойылған міндеттерді шешу үшін қолданатын әдістерді қалыптастыруды білу керек. Бұл білімдер компьютерлік программалау үшін өнім заңы, семантикалық торлар және фрейма тәріздес құрылымдар көмегімен ұсынылады. Яғни көріп отырғандарыңыздай, кез келген интеллектуалды жүйеде адам қатысуынсыз өткізілмейді. Яғни бұл жерде де арнайы сарапшы адам қолданылады. Қолданады программаны, яғни сол нақты емес әртүрлі алгоритмдерді беру арқылы сарапшы жүйелерді қалыптастырады және оның дұрыс жұмыс жасауына
септігін тигізеді. Кең табысты қолданылған сараптаушы жүйе 1960 жылы жасалынған және дендрал жүйесі деп аталған. Бұл жүйе масс-спектрлік талдау деректері негізінде органикалық молекулаларды шынайы тәріздес ұсыныс жасау үшін жасалынған. 15 жылдан аса бұл жүйені химик-органиктер кеңесші ретінде пайдаланып келді. Сараптық жүйелер күрделі робототехникалық жүйелерді басқару кезінде ақылды оператор рөлін атқарады. Үлкен деректер базасын сақтауға және өңдеуге бағытталған жүйенің жетілдірілуі, интеллектуалды деректер базасы үшін арнайы процессор құру, сараптық жүйемен қабылданған шешім сапасы бойынша оператор қабылдаған шешімге жақындады. Шешімді қабылдау жылдамдығы жағынан қарағанда, сараптық жүйелер адам мүмкіндіктерінен басымырақ болады. Осыған байланысты, белсенді сараптық жүйелерді құруға мүмкін болды. Яғни олар тек шешім қабылдап, кеңес беріп қана қоймайды, басқару командаларын қалыптастыруға белсенді қатысады. Келесі схемада сараптаушы жүйенің сызбасы көрсетілген. Басқару кешенінің программалық және аппараттық мүмкіндіктерінің көмегімен сараптық жүйелер өздігінен үйренуге мүмкіндік береді. Мұндай сараптық жүйелерді ашық жүйе деп атайды. Яғни сараптық жүйелер тек қана кеңес берумен ғана, шешім қабылдаумен ғана шектелмейді. Бұл жерде өздігінен үйренуге де мүмкіндік береді екен. Келесі технология – нақты емес жүйе технологиясы. Көптеген жүйелерді, егер онда әйтпесе, түсінікті логикалық ережемен салыстыруға болмайды. Американдық ғалым Лотфи Заде осыған ұқсас есептерді шешу үшін нақты емес логика аппаратын ойлап шығарды. Нақты емес логика дәл емес сияқты физикалық жүйелерге тән қасиеттерді есепке ала отырып, адам ойлауын имитациялайтын дискреттік басқару әдістемесін ұсынады. Нақты емес логикада мүшелік дәреже сияқты түсініктерде қолданылады және олар сенімділікпен анықталады. Нақты емес логика өзінің шешімін лингвистикалық айнымалылар формасында шығарады. Бұл айнымалылар логика ережелерімен өңделеді, нәтижесінде бір немесе бірнеше қорытындылар қалыптасады. Нақты емес логика нақты емес қатынастар көмегімен нақты емес көп мүшеліктерді пайдаланады. Нақты емес логика әдісін басқарудың ерекшелігі айнымалылардың көбісі кіріс-шығыс қатынасымен ауыстырылады. Осыған сәйкес ережелер саны азаяды және есепті шешу жылдамдатылады. Басқару үшін реттеуш логикасында ережелер жиыны қолданылады белгілі бір, солардың кейбіреулеріне тоқталып өтетін болсақ, мысалы, бірінші, егер жылдамдық жылдам, ал үдеу үдеу мағынасына ие болса, онда қуатты аздап төмендету қажет. Екіншіден, егер белгіленген жерге дейінгі ара қашықтық өте жақын ұғыммен сипатталса, онда қуатты елеулі төмендету қажет. Егер ара қашықтық жақын мағынасына ие болса, онда қуатты аздап азайту қажет. Яғни бұл жерде мысал ретінде белгілі бір ара қашықтықтағы қозғалыс туралы ережелер келтірілген. Егер мысалға бұл жерде белгілі бір жылдамдық, белгілі бір үдеу, яғни нақты қашықтық деген ұғымдар жоқ, яғни барлығы да нақты емес, белгілі бір логикалық ережелерге байланысты өзгеріп отырады. Нақты емес контроллер басқару кезіндегі жұмыс істеу принципі нақты емес логика қондырғысына негізделген және мынадай операцияларды орындайды. Бірінші, жүйе жағдайы туралы деректерді нақты емес логиканың лингвистикалық терминдеріне түрлендіру, сонымен қатар нақты емес ақпаратты сақтау және өңдеу. Лингвистикалық терминдерге түрлендіру бізде фазификация деп аталады. Екіншіден, деректер базасына салынған лингвистикалық басқару ережелері бойынша нақты емес қорытындыларды орындау. Үшіншіден, робототехникалық жүйелер басқару үшін нақты емес айнымалыларды
нақты түсінікке аудару керісінше, яғни дефазификация. Бүгінгі дәрісімізде біздер интеллектуалды басқару технологиясының сараптаушы жүйелер және нақты емес жүйе технологияларына тоқталдық. Келесі сабағымызда, келесі дәрісте бұл тақырыпты әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.